көре алмау, бұл да адамның жүрегін құртатын, адамның жүрегін бұзатын дерттерден. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Аль-хасаду яъкулу аль-хасанат кама таъкулу ан-нару аль-хатаб". От отынды қалай жоқ қыл жіберсе, қалай жесе, көре алмауса адамның жасап жатқан сауабын солай жейді деді. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Иншааллах, Алла субхана ва тааланың қалауымен нәпсін тәрбиелеу тақырыбындағы дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз өткен дәрісімізде ашуланудың үкіміне, ашуланудың түрлеріне тоқтаған болатынбыз. Ашулану, егер адамның ішінде қалып, ол адам ашуландырған адамды кешіре білмесе, жек көруге айналып кетеді. Жек көруге, өшпенділікке айналады. Жек көру, өшпенділік адамның жүрегінде көптеген дерттер туындатады. Сол дерттерден ашуландырған адамды, намысына тиген адамды көре алмау. Көре алмау, яғни Алла субхана ва тааля оған бір жақсылық, нығмет берген болса, сол нығметтің кетуін қалау. Егер оның басына бір қиыншылық түсетін болса, сол қиыншылыққа қуану. Бұл жек көруден, өшпенділіктен туындайтын дерттерден. Және сондай-ақ, өшпенділіктен туындайтын дерттерден ашуландырған адаммен қарым-қатынасты үзу, ол адамды, ол адамға мұсылмандық ақысын бермеу. Және сондай-ақ, жек көру біреуді ғайбаттауға ашуландырған, сол жек көруіне себеп болған адамды ғайбаттауға, ол адам жайында жақсы сөздерді айтпауға, жақсылығын көріп тұрса да оны жасырып, тек қана бір жамандығын адамдардың арасында сөз қылуға алып келеді. Сонымен бірге ол адамды мазақтау, ол адамды кемсіту, тағы да басқа да осындай дерттерге алып келеді. Негізінде біреу екінші бір адамды ашуландыратын болса, намысына тиетін болса, сол себепті жек көріп кететін болса, шайтан бұны пайдаланып, екі мұсылманның арасын бұзуға, сол жек көруді күшейтуге, сол жек көрудің себебімен бір-біріне ақысын бердірмеуге тырысады. Адам онымен күресу үшін нәпсісі қалай қалап тұрса, соған қарсы келетін амал жасап, өзін үйретуі керек. Бір адам ашуына тиді, ішінде жақсы көрмеу немесе жек көру пайда болды. Шайтан осыны пайдаланып, ол адамды ғайбатта, ол сені саған зұлымдық жасады дейді. Ол бетіне күліп келіп амандасса, оның бетіне күліп қарамайды. Шақырса, қолынан келсе бармауға тырысады. Яғни осылайша шайтан араға от салады. Адам осындай кезде шайтанына, нәпсісіне қарсы жұмыс жасауы керек. Және шайтанын жазалау тұрғысынан, нәпсісін тәрбиелеу тұрғысынан жақсы көрмейтін, өзін ұнатпайтын
адамына жақсылықты көбірек жасауға тырысу керек. Неге? Себебі адам өзінің жақсы көретін адамына жақсылық жасағысы келеді, ұнататын адамына бір пайдасын тигізгісі келеді. Бұл адамның табиғатына, нәпсісіне ауыр тимейді. Ал бірақ сені жек көретін, немесе сен оны жақтырмайтын, саған бір зұлымдық жасаған адамға жақсылық жасау, оған пайдаңды тигізу, бұл адамның нәпсісіне ауыр тиеді. Адам нәпсісін тәрбиелеу үшін керісінше осылай жасауы керек. Бұның сауабы әлбетте молырақ, сауабы Алланың алдында көбірек болады. Әбубәкір радиаллаһу анху өзінің туысқанына Мистах ибн Афафа деген кісіге жақсылық жасайтын. Ол кісінің жағдайы нашар еді. Әбубәкір радиаллаһу анху көмектесіп тұратын. Ол кісі шайтанның азғыруына беріліп, Айша анамызға кейбіреулер жала жапқан кезде, зинада айыптаған кезде, ол кісі де қосылып, айыптап, жала жауып қойды. Алла субханаһу ва тағала Айша анамызды ақтап, ол кісінің ар намысының пәк екендігін дәлелдеп аят түсірді. Сол кезде Әбубәкір радиаллаһу анху әлгі туысқанына ешқашан көмектеспеймін деді. Және бұл табиғи нәрсе. Сіз біреуге көмектесіп отырсыз, жағдайын жасап беріп жатсыз, пәтерін жалдап беріп жатсыз, айлығын беріп жатсыз. Ол кісі келіп, сіздің ар-намысыңызға тиетін сөзді айтады, сіздің отбасыңызға тіл тигізеді, отбасыңыздың ар-намысына тіл тигізеді. Бұл адамға бұндай мәміле жасау, бұл табиғи нәрсе. Бірақ Алла субханаһу ва тағала аят түсірді. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةَ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى Сендерден араларыңнан қолында дүниесі болғандар, Алла дүние мал-мүлік жақсылық бергендер өздерінің туысқандарына көмектесулерін тоқтатпасын деді. أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ Кешіріңдер, кешірімді болыңдар, Алла сендердің күнәларыңды кешірген қаламайсыңдар ма деген аят түсті. Сонда Әбубәкір радиаллаһу анху иә, Алла Тағаланың біздің күнәларымызды кешіргенін қалаймын, күнәмді кешіргенін қалаймын деп, өзінің қызына тіл тигізген, қызының ар-намысына тіл тигізген туысқаны тағы. Ұзақ адам болса, ол тағы бір, өз алдына бір бөлек мәселе еді. Туысқаны бола тұра, тіл тигізген адамды кешіре біліп, оған ары қарай жасаған жақсылығын, жасап жатқан жақсылығын жалғастырған еді. Иә, біз де осылай жасайтын болсақ, әлгі жүрегіміздегі жек көруді жеңе аламыз. Жек көруден туындайтын дерттерден бұл көре алмау. Яғни ашуланудан жек көру туындайды. Көп жағдайда бұл бастықтарға немесе өзінің үстінен қарап тұрған адамдарға қатысты болады. Неге? Себебі үстінен қараған адам ашуландырған кезде қоластында істейтін адам оған еш нәрсе айта алмайды. Ашуының бәрін ішінде жұтады да, жұтып-жұтып жүріп, ішінде жақтырмау пайда болады, жек көру пайда болады. Сонымен ар жағында ол көре алмауға өтеді. Бастығы ауырып қалыпты десе, мына жақта жатып қуанады. Үйінде мынандай болып қалыпты десе, қуанады. Бағана машинасын соғып алыпты десе, мына жақта жатып алып қуанады. Неге? Себебі оған ұрсады, ашуына, ашуын келтіретін, намысына тиетін сөздер айтады, сонымен жүрегінде жек көру пайда болды. Яғни, әлбетте бұл көре алмаудың жалғыз себебі емес, бірақ көре алмау кейде жек көруден келіп туындайды. Ал жек көруге біреудің сізге зұлымдық жасауы, сізді ашуландыруы себеп болады. Жек көру, көре алмау, бұл да адамның жүрегін құртатын, адамның жүрегін бұзатын дерттерден. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Әл-хасаду яъкулул хасанат кама тәъкулун нарул хатаб". От отынды қалай жоқ қыл жіберсе, қалай жесе, көре алмауса адамның жасап жатқан сауабын солай жейді деді. Яғни сіз мына жақтан намаз оқып жатсыз, ораза тұтып жатсыз, Аллаға мақтаулар айтып, Алланы зікір етіп жатсыз, бірақ екінші жақтан біреулерді көре алмайсыз, жақтырмайсыз. Сол себеппен мына сауаптарыңызды көре алмау жеп түгін қалдырмайды.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисінде көре алмаудан қайтарды. Және көре алмауға себеп болатын нәрселерден де қайтарып, ла тахасаду, бір-біріңді көре алмайтын дертке шырамаңдар деді. Ва ла тақатау, ва ла туқатау, бір-біріңмен қарым-қатынастарыңды үзбеңдер. Ва ла табағаду, бір-біріңді жек көрмеңдер. Ва ла тадабару, бір-біріңе қарамай араларыңды үзіп кетпеңдер. Ва куну ибадаллахи ихвана, керісінше бір-біріңе бауыр болған Алланың құлдары болыңдар деді. Анас ибн Малик радиаллаху анху айтады, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірге отырғанымызда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, қазір сендерге жәннаты болған бір кісі кіріп келеді деді. Сонда аяқ киімін қолтығына қыстырып алып, дәрет алып, бір сахаба кіріп келеді. Осы мәселе тағы да қайталанады. Сахабалардың бірі, бұл адамның жәннаты болуына не нәрсе себеп болды екен деп, әлгі кісіге бір себепті айтып, үйіңде бір үш күн қонақ болсам дейді. Әлгі кісі келсет, сөйтіп, үш күн әлгі сахабаның амалын бақылап қарап көреді. Қандай амал жасап жатыр екен, жәннаты болуға лайық болатындай деп, білгісі келеді. Қызығады, сол секілді амал еткісі келеді. Қараса, ешқандай бір артық амал жоқ. Сол бес уақыт намазы, зікірі деген секілді, бірақ артық ерекше басқалардан асып түсетінде ешқандай амал жоқ. Үшінші күні әлгі сахаба айтады, негізінде мен мына себепті саған үйіңде болу үшін, амалыңды бақылау үшін ғана айтқан едім. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, жәннаты болған адам кіріп келеді деген кезде сен кіріп келдің. Мен қызығып қандай амал жасайсың, соны білгім келді, бірақ ешқандай сенен артық амал көрген жоқпын. Қандай амалың бар деп сұрайды. Сонда әлгі кісі, барлығы сен көріп тұрғандай, ешқандай артық амалым жоқ, бірақ мен ешкімге жүрегімде бір жек көру, көре алмау деген нәрсені сақтамаймын, және күнде кешке төсекке жатып жатқан кезде қайсы бір мұсылман бауырым менің ақымды жеген болса, менің хақымда дұрыс емес болған істерді істеген болса, ғайбаттаған болса, тағы да басқа, я Алла, мен олардың барлығын кешірдім, ақымды адал еттім, сен де мені кешір деп төсекке жатамын деп айтқан еді. Сонда әлгі сахаба, міне осыңмен сен жәннатқа лайық болған екенсің деп жауап берген еді. Бұл адамның жүрегінің көре алмаудан таза болуының қаншалықты маңызды екенін көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан риуаят етілетін хадистерден «Сәләсун ла янжу мин хунна ахад». Үш түрлі нәрсе бар, одан адамдар құтыла алмайды деді. «Авван, ваттыйра, вал хасад». Біріншісі күмәнға түсу, екіншісі бір нәрседен, яғни бір нәрсе көрген кезде осыдан бір жамандық шығып қалады ма, бір нәрсеге белгі ме деп ырымдау, үшіншісі әл-хасад, көре алмау деді. Уаса ухаддисукум бил махраджи мин залик, одан шығатын жолды сендерге айтып берейін деді. Иза зананта фала тухаққиқ, біріншісі егер бір ойға күмәнға түсіп қалатын болсаң, оны ақиқатқа айналдырма деді. Бір адам жайында жаман ойға кеп қалдың, бірақ сенде ешқандай нақты дәлел жоқ сол істі әлгі адамның істегеніне. Ондай болатын болса, ойыңды ақиқатқа айналдырып алып, әлгі адамды ешқандай дәлелсіз ұры көруіңе, жалғаншы көруіңе, жала жабушы көруіңе, өсекші деп білуіңе болмайды. «Иза зананта фала тухаққиқ, ва иза татайярта фамды». Екіншісі, бір нәрсені ырымдап қалу. Үйіңнен шықтың, шығып бара жатқан кезде аяғың тайып кетіп құладың. Көлігің жанына барып қалып едің, жел шығып кетіпті. Тағы да басқа, яғни бір сондай бір екі үш нәрсе болды да, үйіңнен шығайын деп жатқан кезде сол кезде ойланып қалдың. Мынау бір белгі ме? Мүмкін бол, белгі шығар, осы шықпай-ақ қой деген секілді деп, яғни бір сондай ырымға түсіп қалдың. Хадисте айтылады, «Иза татайярта фамды». Сондай бір ойға келіп қалсаң, ойға көңіл бөлмей, ары қарай ісіңді жалғастыр дейді. Яғни ондай ойға берілуге болмайды.
Үшіншісі, «Уайза хасатта фәлә табығи», көре алмауға түсетін болсаң, сонымен шектен шықпа дейді. Яғни, адамда кейде біреуді жақтырмауы, кейіп зұлымдықтарының себебімен ұнатпауы бұл көп болатын нәрсе. Әлбетте, сізді жақсы көретін, сізге жақсылық жасап жүрген адаммен, сізге жамандық жасап жүрген адамның көз алдыңызда бірдей болуы, енді бұл өте жоғары үлкен деңгей. Адам ол деңгейге жете алмаса, бір адамды жақсы көрмеді ме, ұнатпады ма, соның себебімен ең болмағанда мұсылмандық ақысынан оны тосудан, мұсылмандық ақысын бермеуден адам өзін тосуы керек. Сол себепті ғайбатқа, сол себепті тағы да әрекеттерге бармауы керек. Ол нәрсе жүрегінің түбінде қалуы керек, және сол жүрегінде сол нәрсенің болғаны үшін өзін кінәлауы керек, өзін сөгуі керек, және Алла субханаһу тағаладан сол үшін кешірім сұрауы керек. Иншалла солай істейтін болсақ, бұл бағанағы жүрегіміздегі кейде біреулерді жек көріп жатсақ, көре алмай жатсақ, соған каффарат иншалла болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан имам Тирмизи рахмаһуллах риуаят етеді: «Дабба илейкум дауль умами қаблакум аль-хасаду валь-бағда». Сендерге алдыңғылардың арасында тараған дерт келді, сендердің араларыңа да ол нәрсе келеді. Аль-хасаду валь-бағда, көре алмау және жек көру деді. Хиаль-халиқа, ол шауып тастаушы деді. Халиқа немесе бағанағы сыпырып алып тастаушы дегенді білдіреді. Ла акулу халиқату шаар, ол шашты сыпырып алып тастайды демеймін, олекин халиқату дин, дінді шауып тастайды немесе дінді сыпырып алып тастайды. Валлази нафсу Мухаммадин бияди, Мухаммадтың жаны қолында болған мен ант ішіп айтамын. Ла тадхулуна аль-джанната хатта тумину, иман келтірмейінше жәннатқа кіре алмайсыңдар. Валан тумину хатта тахаббу, бір-біріңді жақсы көрмейінше иман келтіре алмайсыңдар. Ала унаббиукум бима юсаббиту залика лакум афшу ас-салама байнакум. Яғни араларыңда махаббатты күшейтетін нәрсені көрсетейін бе? Араларыңда сәлемді таратыңдар деді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Бұл хадистер көре алмау үлкен дерт екендігін және адам жүрегін сол дерттен тазартуға, арылтуға тырысуы керек екендігін көрсетеді. Алдыңғы кітаптарда келеді. Закария алейхиссалам айтты деді. Алла субханаһу ва тағала айтады: «Аль-хасиду адуун ли ниъмати мутасаххитун ли қадаи ғайру радин би қисмати аллази қасамту байна ибади». Көре алмаушы менің нығметімнің дұшпаны және менің жазған тағдырыма наразы болған және пенделердің арасында рызықты бөлгеніме қарсы болған адам деп айтты деді. Шынында да көре алмаған адам қарап отыратын болсақ, Алла субханаһу тағаланың нығметінің дұшпаны. Алла біреуге нығметін берді, біреуге бала берді, біреуге дүние берді, біреуге сұлулық берді, біреуге тағы да басқа өзінің жақсылықтарын берді. Енді сол жақсылықтар үшін ол адамды көре алмау, бұл әлбетте Алланың нығметін көре алмау, Алланың нығметіне деген дұшпандық. Және Алла субханаһу тағаланың пенделердің арасында рызықты бөліп беруіне наразылық білдіру. Ол дүниені кім бөліп берді? Алла субханаһу тағала бөліп берді. Нығметті адамдардың арасында әртүрлі қылып бөлген кім? Алла субханаһу тағала. Валлаху фаддала ба'дакум аля ба'дин фир-ризқ. Алла тағала сендердің араларыңнан біреулерді екінші біреулерден рызықты абзал етті деді. Бір адамға дүниені азырақ берді, біреуге көбірек берді. Бұл Алла субханаһу тағаланың қалауы. Әлбетте, бұл деген яғни барлық нәрсені Алланың қалауы деп тастап қою деген мағынада емес. Себебі біз ол нәрсенің себебіне қарауымыз керек. Мысалы, кейде біреулердің бай болып, біреулердің кедей болулары жүйенің дұрыс еместігінен немесе бір заңның кемшілігінен болып жатса, мұсылман адамдар қолдарынан келгенше оны өзгертуге тырысуы керек. Ал енді
барлық жағы дұрыс болып жатса, одан кейін барып адамдардың табысы әртүрлі болып жатса, әлбетте бұл Алланың қалауы. Яғни бір адам, бір базарда тұрған адамдардың өзінде де біреуінің тауары көбірек өтуі мүмкін, екіншісінің тауары азырақ өтуі мүмкін. Бұл кейде мынаның алған орнының жақсылығына байланысты, бағанағы тауар жақсы өтетін жерде тұрады, мынау сәл шетірек жерде тұрды деген секілді. Ондай себептер болған кезде әлбетте ол Алланың қалауымен болып жатқан нәрсе. Ондай кезде Алла субханаһу ва тағала біреуді екінші біреуден артық етсе, ол үшін жек көруге болмайды. Ғұламалардан келетін сөз бар: «Инна ли ниъамиллахи аъдаа», Алланың нығметтерінің душмандары бар деді. Олар «әллезина яхсудуна ан-наса аля ма атахумуллаху мин фадлих», адамдарды Алланың берген жақсылықтары үшін көре алмайтындар. Бұлар Алланың нығметтерінің душмандары. Алдыңғы ғұламалардан келетін сөздерден ең бірінші жасалған күнә бұл көре алмау. Иблис Адам алейхиссаламды көре алмады. Сол себепті құрмет сәждесін жасаудан бас тартты. Сөйтіп Аллаға қарсы келді деді. Бірде Аун ибн Абдилла Фадл ибн Мухалләб деген басшының алдына кіреді. Кірген кезде айтады: «Мен саған айтатын бір-екі насихатым бар» деді. «Тыңдауға дайынсың ба» деген кезде айт, тыңдауға дайынмын деді. Ол кісі айтады: «Ең біріншісі, тәкаппарлықтан сақ бол. Тәкаппарлық ең бірінші Алланың алдында жасалған күнә» дейді. Сөйтіп Құрандағы аятты оқыды: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ. Біз періштелерге Адам атаға сәжде жасаңдар деген кезде барлығы сәжде жасады, Иблистен басқасы әбә уәстәкбар, ол тәкаппарлыққа салынды және бас тартты дейді. Және екінші насихатым, көрсе қызарлықтан сақ бол, осы нәрсе Адам алейхиссаламды жәннаттан шығарды деді. Алла субханаһу ва тағала барлық жемістердің түрін жеуге рұқсат беріп қойды, бір ғана жемісті жеме деді. Ал адамда сондай нәрсе бар, әл-мәмнуу марғуб деді. Яғни тыйым салынған нәрсе әрдайым бір қызық, ерекше, тәтті көрініп тұрады. Сөйтіп шайтан келіп азғырып, Алла субханаһу ва тағаланың жеме деген жемісінен жеп қойды. Және үшіншісі, ияка вал хасад, көре алмаудан сақ бол. Көре алмаумен Адам алейхиссаламның бір баласы екінші баласын өлдіріп, қанын ең бірінші жер бетінде нақақтан қан төкті деді. Яғни қарап отыратын болсақ, ең бірінші жасалған күнәлер бірі тәкаппарлықтың себебімен болды, екіншісі көрсе қызарлықпен, немесе иблиске қатысты көре алмау және тәкаппарлықты да қосуға болады. Иблис Адам алейхиссаламды бір жағынан көре алмады. Алла субханаһу ва тағала оны артық етті, уаллама адам аль-асма, заттардың есімін үйретіп, оның артықшылығын білдірді. Ол сол себепті Адам алейхиссаламды көре алмады және тәкаппарлыққа салынды. Халақтани мин нар ва халақтаху мин тин, мені оттан жараттың, оны топырақтан жараттың деп тәкаппарлыққа салынды. Екіншісі көрсе қызарлық, үшіншісі хасад. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Екеуі құрбандық шалған кезде біреуінен қабыл етілді, Адам алейхиссаламның бір баласынан Хабелден қабыл етілді, Қабелден қабыл етілген жоқ. Сонымен ол көре алмай, мен сені өлтіремін деді. Ал енді кейбір нелерде келетіндей, мынаның қарындасы сұлуырақ еді, мынаның сұлуырақ емес еді, сонымен сол себепті деген секілді нәрсе, бұл әлбетте бұл әлсіз риуаяттар болып келеді. Адам көре алмаудан міндетті түрде сақ болуы керек. Бикр ибн Абдилла рахмаһулла риуаят етіп айтады: алдыңғы уақыттарда бір кісі болған, патшаның жанында әрдайым жүретін деді. Патшаның жанында жүріп, адамдардың жанына келген кезде «Ахсин иләл мухсин»,
بإحسانه فإن المسيء سيكفيه إساءته деген сөз айтатын. Жақсылыққа жақсылығын қайтар, ал жамандық жасаушының жамандығы өзіне жетеді деген сөзді айтатын. Яғни қарап отыратын болсақ, кейде киноларда да көріп жатамыз, патшаның жанында бір адам жүреді, адамдардың арасына келген кезде әрдайым бір сөздерді айтып тұратын адамдар болады. Бұл кісі адамдардың арасына келген кезде осындай сөз айтады екен. Ахсин илал мухсини би ихсани, жақсылық жасаушыға жақсылығын қайтар, жақсылық жаса, фа иннал мусиа сатакфихи исаатух, жамандық жасаушыға жамандығы жетеді, жамандығының өзі оған жетіп артады деген сөзді айтады екен. Солай жүргенін әлгі адамның бір кісі көре алмайды. Көре алмайды да патшаға барып айтады. Мына адам сен жаныңда алып жүресің, ол адам жүрген жерінде патшаның аузы сасық, патшаның аузы сасиды деп айтып жүреді деді. Ол солай ойлайды өзі де деді. Қайдан білем мен сенің сөзіңнің шын екенін, дәлдеп бересің бе деген кезде, сенің жаныңа келген кезде шақырып өзіңе жақындатта сөйтіп сөйле, сол кезде ол мұрнын жабады деді. Аузын мұрнын жабады. Себебі ол сенің аузыңды сасық деп біледі деді. Патша ойланып қалады да жарайды деді. Әлгі кісі әлгі сөзді жариялап жүретін адамға барады да жүр үйге қонақ болып кет деді. Патшаға барудан алдын. Үйіне апарады да жақсылап чеснокпен тамақ береді. Сарымсақпен тамақты жеп алады, чеснокты араластырып сөйтіп патшаның алдына барады. Енді шайна артынан ана шайна жіберетін орбитирол ол кезде жоқ. Сөйтіп жанына барған кезде патшаның шақырады, бері келші деді. Бір нәрсе айтқан сияқты болды. Сонда аузымдағы чесноктың, сарымсақтың дәмі патшаға бармасын, иісі бармасын деп аузын жауып жанына келеді. Ана ойланып қалады, мынау шынында да мен осындай деп ойлайды екен ғой деді. Сөйтеді да хат жазады өзінің қызметшісіне. Хат жазып, мынау кім кісі хатымды алып барса, мынаны бауызда терісін сыпырып алды, терісіне сабан тық деді. Сөйтіп жазала деп беріп жібереді. Ал ол патшаның негізгі әдеті біреуге хат жазатын болса, тек қана жақсылық жасау үшін, бана хадия беру үшін жазады екен. Әдет сондай екен. Бірақ ана кезде ашуланып кетеді де, әлгіндей нәрсені жазып, қолына беріп жібереді. Ана қуанып, маған хадия берді, маған бір жақсылық жасайын деп жатыр екен деп алып алып кетіп бара жатқан кезде, әлгі тамақтандырған, көре алмаған адам шығады. Қарайды, қараса тірі, қолында керісінше бана хат бар. Мынау не хат десе, патша берді деді. Барлығы біледі, патша қолымен хат жазып жіберсе, тек қана сыйлық беру үшін жазып жіберетін деген. Көре алмай кетеді тағы да. Маған беріш деді. Ана ойында еш нәрсе жоқ, жарайды деді. Сөйтіп алып, подарка алатын жерге барып тапсырады. Ішін ашып қараса, мынан хатпен келсе, басын шауып тастады, терісін сыпырып, терісіне сабан тығып тастады деген хат тұр. Мына жерде осылай жазылып тұр деп анан ұстап алады. Жоқ, бұл менің хатым емес, жүр маған емес, негіз басқа біреуге берілген, жүр дәлдеп берейін десе, патшаның хаты келген кезде ол қайтарылмайды дейді да, басын шауып тастайды. Бұйырғанын істейді. Әлгі кісі қайтадан патшаның жанына барады. Таң қалып қалады патша. Мен мынаны өлдіруге жіберген едім ғой деді. Сен әлі тірісің бе десе, иә тірімін. Ана хатым не болды деп еді. Хатыңды шыққан кезімде пәленші қолымнан алып кетті осылай деді. Сол адамыз сен туралы осылай деді ғой деген кезде, жоқ, мен олай айтқан емеспін деді. Онда неге аузыңды жаптың деген кезде, саған келе жатқан кезімде мен сарымсақпен тамақтандырған еді, соның иісі сіздің мұрныңызға бармасын деп аузымды жаптым деді. Сонда патша күледі. Ахсин илал мухсини би ихсани, бағанағы жақсылық жасаушының жақсылығын қайтар, ал жамандық жасаушының жамандығы өзіне жетіп артады деп өзінің сөзін айтып күледі де арқасынан қағып ары қарай жанында ұстап жүрген екен деп осындай бір оқиғаны риуаят етеді. Яғни бұл адам жамандық жасайтын болса, біреуді көре алмайтын болса, әлбетте ол өзіне қайтатындығын білдіреді. Имам ибн Сирин рахимахуллах айтқан екен: «Ма хасадту ахадан аля шайин мин амри дунья». Ешқандай бір адамды дүние жақсылығы үшін көре алмаған емеспін дейді. Яғни онда хасад ауруына түскен емеспін.
لأنه إن كان من أهل الجنة فكيف أحسده على الدنيا وهي حقيرة في الجنة. Егер ол жаннат иелерінен болатын болса, мен не үшін оны дүние жақсылығы үшін көре алмаймын? Жаннат оның жанында қанша ұлық емес па? Дүние деген еш нәрсе емес қой деп. Ол жаннат иесінен болатын болса, жаннаты болатын болса, жаннат бұл дүниеден миллион есе артық. Онда болмашы дүние үшін не үшін оны көре алмаймын. Ал егер ол وإن كان من أهل النار فكيف أحسده على أمر الدنيا وهو يصير إلى النار. Енді ол тозақ иелерінен болатын болса, ертең соңы жамандыққа, ертең соңы азапқа бара жатқан адамды не үшін көре алмаймын деді. Яғни, бағанағы дүниесі, мысалы, тасып жатқан адам, рак ауруымен ауырып жатыр, қиналып жатыр, біраз күннен кейін өледі. Ол адамды ешкім көре алмай, ондай нәрсеге түспейді. Неге? Себебі біледі ол бірнеше күннен кейін өлетіндігін. Оның халіне ешкім хасад жасамайды. Муавия радиаллаху анху айтқан: "Күллу нас яқдиру аля ридаху илля хасида ниъматин ла йурдихи илля завалуха". Мен адамдардың барлығын разы ете аламын деген. Разы етуге шамам келет деген. Ол кісі сондай саясаты мықты, ақылы мықты, адамдармен араласуда өте кемеңгер адам болған. Адамдардың барлығын разы етуді білемін, қолымнан келеді. Тек қана Алланың нығметін көре алмайтын адамды разы ете алмаймын. Себебі оны разы ететін нәрсе мендегі нығметтің жоқ болып кетуі деді. Одан басқа нәрсе оны разы етпейді. Яғни оған қанша дүние бер, басқа бер, ол бәрібір көре алмау ауруына ұшыраған. Сен тақыр кедей болып қалмайынша, еш нәрсесіз қалмайынша, ол ешқашан разы болмайды. Сол үшін де бір арабидің айтқан сөзі бар. Енді арабидан бірін Муавия радиаллаху анху жайында риуаят етіледі. Аллаху алам, қаншалықты рас екендігін бірде бір ұстазының лекциясынан тыңдаған едім. Бір алдына бір адам кіріпті деді. Кіріп, «Әсәлука би хаққил қараба» деген. Арамыздағы туысқандықтың құрметіне сұраймын, маған дүние бер, көмектес деді. Арамызда қандай туысқандық бар деді. Әкең аты кім? Пәленші. Анаң аты кім? Түгенші. Муавия радиаллаху анху ансаб деді, яғни бағанағы өзінің шежіресін өте жақсы білетін адам болған. Қарайды, ойланып қарайды, ана атасынан тараған, мына атасынан тараған барлығын іздеп қарайды, ондай адамды кездестірмейді. Сөйтіп менің нелерімнің арасында жоқсың ғой деді. Жоқ, мен сенің туысқаныңмын. Қандай туысқаныңсың? Қандай туысқанымсың? Сенің арғы атаң Адам алейхиссалам, менің де арғы атам Адам алейхиссалам, екеуміз бір-бірімізге туысқанбыз деді. Сол туысқандықтың құрметіне бер деді. Жарайды деп, былайша айтқанда, бір 10 теңге, біздің ақшамен айтқанда бір 10 теңге ме 100 теңге береді. Сен мынауың не болады деді. Мынау не болады десе, барып айтады: «Енді сен қанша адам бар, барлығы сен туысқандарың ғой, бәріне барып үйсіп сұрасаң, бәрі осынша ақша берсе, сенен бай адам болмайды» деп күлген дейді. Бір арабидің сөзі бар: «Мә раайту залиман ашбаха би мазлум мин хасид, иннаху яра ниъмата алейка ниқматан алей». Мен залым бола тұра, зұлымдыққа ұшырап жүрген адамға ұқсайтын ешқандай адам көрген жоқпын, көре алмаушыдан басқа деді. Көре алмаушы залым бола тұра, зұлымдыққа ұшырап жүрген адам сияқты деді. «Иннаху яра ниъмата алейка ниқматан алей». Алланың саған берген нығметін ол үшін ол қиналады. Жүрегінде бағана көре алмайды. Сенің саудаң жүріп кетті. Сөйтіп бір айдан кейін көлік алдың. Анан көретті, үйінде жатып алып, давлениесі көтеріле береді. Бұл машина алды, ай деп жүрегі ауырады, бағанағы валерьянкасын ішіп. Сөйтіп ертеңінен тағы да саудаң жүрді де үйіңді көтердің. Үйің жаннан өтіп бара жатты да үйің көтеріліп жатқанын көрді. Ол тағы да давлениесі көтеріліп, сен оның қалтасынан шығып жатқан жоқ, оның дүниесін тартып алып жатқан жоқсың, тағы да көре алмайды, тағы да жүрегі ауырады. Тағы басқа болса тағы да жүрегі ауырады. Яғни өзі залым, бірақ сырт көзде қарасаң бір зұлымдық шегіп жүрген адамға ұқсайды. Сол үшін де бір арабтың ақынының айтқан сөзі бар: «Арал хасада ма аадала бадаа би сахибихи фақаталах» деді. Қарасаң көре алмау деген қандай әділ нәрсе деді. «Арал хасада ма аадала
бәді әбі сахибихи фақат әлі. Бірінші сол көре алмау үшін өзінен бастап жоқ етеді, деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламды мүшіріктер көре алмады. Хасад ауруына түсті. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға одан ешқандай бір зиян болған жоқ. Алла субхана тағала пайғамбарымыздың дәрежесін арттыра берді. Әлгілер көре алмай қиналып, өзімен өзі өзін жоқ етеді, яғни ол өзін ауру етеді, өзінің давлениесін өзі көтереді. Хасад сондай нәрсе, кімде-кім хасад ауруына ұшырайтын болса, ол сол ауру үшін өзін өзі жазалайды. Себебі ол үйінде жатып көре алмай, көре алмау деген, яғни жүрегі сығылады, мазасы қашады. Бірақ оның зияны өзіне келеді. Хасад деген бір жағынан қарайтын болсақ, сондай әділ нәрсе. Жалпы хасад дегеніміз не? Хасад бұл Алла субханаһу ва тағала біреуге жақсылық берген кезде сол жақсылыққа қатысты сізде болатын нәрсе. Егер Алла субханаһу ва тағала бір бауырыңызға жақсылық берсе, сіз екі халдың біреуінде боласыз, екі жағдайдың біреуінде. Соған келген жақсылықты жек көресіз, және осы жақсылықтан Алланың берген нығметінен айырылып қалса екен, махрұм болып қалса екен деп тілейсіз. Бұны хасад деп айтады. Екіншісі, оны сол үшін жек көрмейсіз, және ол үшін қиналмайсыз, мазаңыз қашпайды, сол жақсылықтан махрұм болып қалса екен деп тілемейсіз, бірақ менде де сондай нәрсе болса екен деген ойда боласыз. Біреуді көре алмай, хасад ауруына ұшырап жатқан жоқсыз, бірақ Алла маған да осындай жақсылық берсе екен, менде де сондай дүние болса екен, менде де сондай білім болса екен, менде де сондай бір тағы да басқа да бір жақсылықтар болса екен деген ниетте болу, бұны ғибта деп айтады. Ғибта. Араб тілінде ғибта деді. Фудайл ибн Аяд рахимахуллахтан келетін сөз бар. Иннал мумина яғбит вал мунафиқу яхсуд. Мумин адам ғибта жасайды деді. Ғибта, яғни бағана қазір біз айтқан нәрсе, ал мунафиқ хасад жасайды деді. Бірінші қазір біз айтқан хасад, яғни Алла субханаһу ва тағала біреуге жақсылық берген болса, байлық берген болса, нығмет берген болса, соны жек көру, сол нығметтің ол адамның қолынан шығып кетуін қалау, бұл харам болып есептеледі. Алла субханаһу ва тағала Құран Кәрімде сөгіп жамандығын білдіріп, әм яхсудуна ан-наса аля ма атахумуллаһу мин фадлих. Олар адамдарды Алланың берген жақсылығы үшін көре алмайды ма, деді. Яғни бұл жерде Алла субханаһу ва тағала әм яхсудуна деп сұрақ ретінде айтып жатқан кезде, негізінде мағынасы сұрақ емес, мағынасы бұл жерде сөгу, мағынасы қаралау. Себебі кейде сөз сұрақ формасында келеді, бірақ мағынасы сөгу, қаралау болады. Әлгі сіз біреуге сізді айыптап жатса, менен сондай шығады деп ойлайсың ба деген секілді сұрақ қоятын болсаңыз, бұның мағынасы, формасы сұрақ болғанымен мағынасы сұрақ емес. Яғни қалайша осындай ойға барасың деген мағынадағы сөгу. Алла субханаһу ва тағала ام يحسدون الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله من فضله. Олар адамдарды Алланың берген жақсылығы үшін көре алмайды ма, хасадқа салынады ма деп айтып жатыр. Яғни Алла субханаһу ва тағала біреуге жақсылық беретін болса, байлық беретін болса, мансап беретін болса, оны сол үшін жек көріп, көре алмауға болмайды. Бір ғана жағдайда. Егер байлық бір күнәһар адамның, залым адамның қолына тиіп, сол дүниесін жамандық жолына пайдаланып жатса, адамдардың арасында бұзғыншылық таратып жатса, мысалы, бір бай бұзық әлгі адамдарды бұзатын телеканал ашты. Ішінде адамдарды бұзатын дүниелер. Немесе тағы біреу барды да бана клуб ашты, басқа ашты. Сөйтіп адамдардың арасында жамандықты таратып жатыр. Ондай кезде ол адамнан сол дүниенің кетіп қалғанын қалауға болады.
бұл дүниесіз махрум болып қалса екен деп қалауға болады. Бұл да болса, сол нығметті жек көргендіктен емес, Алланың берген. Сол нығмет оның қолында жамандыққа құрал болғандықтан да Алла субханаһу ва тааля бұны тахыр кедей етіп, байлықтан айырып тастаса екен, байлықтан махрум етсе екен, сөйтіп бұл адамдарды азғыруға себеп болмаса екен деп қалауға болады. Бұл да болса, Алланың нығметін жек көру тұрғысынан емес. Алла субханаһу ва тааля кімге қалай қаласа нығметті береді, ол үшін адамдарды көре алмауға болмайды. Қашан сол байлық бұзу, адамдарды азғыру, адамдардың арасында азғындықты жаю құралына айналады, сол кезде ол адамның бұзғыншылыққа себеп болған байлықтан махрум қалуын қалауға, тілеуге болады. Бұл көре алмауға қатысты. Ал егер екіншісі ғипта, ол адамның сол жақсылықтан махрум болуын қаламайсыз, бірақ менде де сол нәрсе болса екен деп қалайсыз. Бұл егер дүние мәселесінде болатын болса, харам болмаған дүние мәселесінде болатын болса, онда мубах. Менде де дүние болса екен деп қалау, бұл мубах, Алла рұқсат еткен нәрсе. Ал егер дін мәселесінде болатын болса, ол намаз, ораза, манағы зекет, тағы да басқа да сондай Алла парыз еткен нәрселерде болатын болса, онда ол парыз міндет болып есептеледі. Яғни бір адам намаз оқиды. Сізде әлі сіз намазға келген жоқсыз. Бірақ мен де сол адам сияқты иман күшейсе екен, сол секілді бес уақыт намазымды оқысам екен, сол секілді әрдайым мешітте уақытымды өткізсем екен деп қалау, бұл міндет болып есептеледі. Неге? Себебі ол нәрсе болмаса, оның орны не? Бейнамаздық, оның орны бана хараммен уақыт өткізу, бұл харам. Адам харамды істесе де, харамға разы болуына болмайды. Яғни, бұл дін мәселесінде болатын болса, онда ол парыз болып есептеледі. Иншалла, бұған қатысты тағы да мәселелерді Алла нәсіп етсе, келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла субханаһу ва тааля бәріміздің жүректерімізді, өзіміздің мұсылман бауырларымызды жек көруден, көре алмаудан сақтасын. Алла субханаһу ва тааля бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайка.